Қолдағы үн көлемі ішкі нарықты қамтуға жетеді. Қазір азық түлік қоймаларында 95 мың тоннадан астам бидай бар. Енді оларды өңірлердегі дермендерге жеткізу міндеті тұр. Қарашаны алаңдатқан жайтқа қатысты сауда министрлігінің өкілдері осылай деп пікір айтты. Министр Арман Шақалиевтің 5 өңірде үн бағасының тұрақсыз екенін айтты. Әсіресе Жамбыл, Атырау, Ұлытау мен Шымкент қалаларында баға құбылып тұр. Бірақ түйткіл бір апта ішінде шешіледі деп сендірді. Бір аптадан бері тапсырма бердік әкімдіктерге. Әкімдіктер ауыл шаруашылық министрлігімен, азық-түлік корпорациясымен бірге меморандумға отырып, қай оператор мельница дейді ғой, ұн комбинаты, қай операторын бекітіп, ауыл шаруашылық министрлігіне тізім беру керек. Тауар өндірушілер жаңа мел комбинаттар ұсыныс енгізіп жатыр. Бүгін 1000 тонна ана жерден сатып алсақ, өзіміздің ұнымыздан 750 мың тонна ұн шығарып береміз деп отыр. Бүгін ол ауыл шаруашылық министрлігі оған келісті. Осы бір аптаның ішінде жағдай кішкене тұрақталады деп ойлап отырмын.